көзінің тірісінде аты аңызға айналған Баукеңді төрткіл дүние түгел таныды. Оның қаһармандық қайсар тұлғасы және адамзат баласында сирек кездесетін озық ақыл ойы, қарағайға қарсы біткен бұтақтай қайсар мінезі естіген жұртты тегіс тәнті етті. Ал осындай бірегей болмысының құпиясы неде? Баукеңді батыр еткен өмір мектебі несімен ерекше? Біз бүгін батыр, жауынгер, әскери қолбасшы, стратег, жазушы, суретші, ақын Бауыржан Момышұлы туралы тереңнен сыр шертеміз. Бала Бауыржан 1910 жылдың 24 желтоқсанында Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мыңбұлақ ауылында туған. Әкесі Момыш өз бетімен ескіше сауат ашқан, кирилл алфавитімен оқуды меңгерген сол кезеңдегі көзі қарақты адамдардың бірі болған. Ел арасында ағаш ұстасы және етікші зергерлігімен танымал болатын. Имаш атасы қартайған кезінде барлық шаруашылықты ұлы Момышқа табыстаған. Әжесінің есімі Қыз Тумас, қартайған шағында ағайын туыс Сар кемпір деп атаған. Анасы Рәзия дүниеден ерте өтіп, Бауыржан 3 жасынан бастап Қыз Тумас әжесінің қолында өседі. Ежелден ер тілегі ел тілегі, адал ұл болып туса ел тірегі. Бауыржан Момышұлы. Оқығанда үздік оқыған, математикадан 5-ке оқыған. Оны кейін өзі маған айтқан әңгімесінде математиканы білген адам ойға бай болады, ойы дамиды. Сосын мен мына зеңбірекші болған ғой әскерде. Зеңбіректің анау көздеуін, есептеуін дәл есептеуге маған математика көмектесті дегені бар. Бауыржан Момышұлы туралы айтатын болсақ, ол біздің мынау халқымыздың тарихындағы өткен сұрапыл соғыс тарихындағы ең жаңағы айтулы тұлғалардың бірі. Былай қарасаң, аға лейтенант взвод командирінің, әрі кетсе рота командирінің атқаратын қызметі. Ал оны батальон командир етіп тағайындады, ол сол үмітті ақтады, соған сай келді жаңағы. Сөз өнеріне деген сүйіспеншілігі әже әлдеймен оянған Бауыржан бала кезінен ақ кітапқа ерекше құштар болады. Ес білгеннен Ахмет, Мағжан, Міржақып тәрізді алаш зиялыларының шығармаларын жаттап, орыс, француз және испан классиктерінің кітаптарын құныға оқыды. Бұл әдеті есейген соңда жоғалған жоқ. Тіпті соғыс жылдарында уақыт тауып кітап оқитын еді. Бауыржанға өзі танымайтын адамдардан сыйлық ретінде түрлі кітаптар келеді екен. Екіншіден, Баукең рухани көпір бізге. Себебі алаш арыстарының еңбектерін бізге жасырып тастады, атын білгеміз, затын білмейміз. Сол Баукең запрет кездерде жатқа айтып жүретін Мағжандарды, Байтұрсыновтарды, әсіресе Жүсіпбекті қатты мақтайтын ол кісі. Мағжанның өлеңдерін жатқа айтатын, орысшаға аударды оны. Алаштың, оны бір күн сұрадым, сіз жас болдыңыз, қазақ кітап, айтты, мен оқыған кітап жоқ әйтеуір, қолыма түскен бәрін оқығам деді. Сонда ең оқытылатын кітап осылардың кітабы болатын деді. Мен басыма жастанып жүріп оқығам, бұлардың барлық нәрсін білемін. Кейіннен байқадық қой, алашпен бізді байланыстырған көпір ол кезде Бауыржан Момышұлы болды. Тойда, тағы басқа жерде Мағжанның өлеңдерін, өнген әсіресе Міржақып Дулаттың Оян қазағынан жатқа айтып отыратын. Соның ішінде ең қатты қадірлейтін Мағжан болды. Баукең арабша жазған, латынша жазған, төтенше жазған, әсіресе арабша көп жазған. Сол майданда жүріп, ана қан майданның өзінің ішінде жүріп, жаңа қазақ мәдениеті туралы, әдебиеті туралы жазған хаттары, мысалы Әуезовке жазған хаттары, Абай роман туралы. Осылардың барлығы ол кісінің жаңағы ой өрісінің өте кең. Тек қана бір ғана әскери өнер мен әскери тактика, әскери ғылымға ғана шектеліп қалған жоқ. Барлық жағынан өте өнерпаз сондай адам болған. 1921 жылы Аса интернатындағы бастауыш мектепке түседі.
1924 жылдан бастап Шымкент қаласындағы 7 жылдық мектепте оқиды. Бұл сол өңірдегі 1924 жылы ашылған алғашқы 7 жылдық мектеп болатын. Бауыржанмен бір сыныпта Әбділда Тәжібаев және Құрманбек Сағындықов білім алды. Ал 1928 жылы мектепті үздік бітірген соң Орынбор қаласындағы Қазақ педагогикалық институтына қабылданды. Институт директоры Тоқтыбаев есімді азамат еді. Жас баланың қатты суықта жұқа киіммен жүргенін көріп, өзінің бөлмесіне шақыртып алады. Баланың қолына бухгалтерияға қағаз жазып беріп, осы қағаз бойынша ақша алатындығын және сол ақшаға ауылға қайтатындығын айтады. Осылайша тұрмыс жағдайына байланысты оқудан кетеді. Сонда Ленинградта финансовый академия балконды алмай қояды, партияда жоқ деп. Өнген әкесі айтып кетіп баратындай. Әй, сонда Тұрар деген отырады. Рысқұлов, ол сен туысқаның. Бірден ке қиналсың, соған бар деген. Соның кейінде ойладым да, пойызға мана болып, көкеме келіп, жұбайын кеттім дейді. Өнген елдісін айтып кіргізіп, бір мейлесе келіп алып кеттім мені бас деп. Баратырым, баратырым, бір уақытта Кремльдің ішіне кірдік. Үлкен зал, ана онда жерде отыр. Барғанша өзім сескеніп бардым. Қайдан келдің, кімсің? Сұрап, арқамнан қағып былай тартты өзіне дейді. Оқуға келіп ем, орысша сөйлеп жатырмыз екеуміз дейді. Ай, сен өзің грамотсың ғой, орысша деп айт дейді. Неге алмайды? Партияда жоқсың деп айтты деді. Сразу отырып звонит деді. Сонымен сразу шештік кірдің деді дейді. Директормен сөйлестім. Пенсияға стипендия береді онда. Мен саған Рыспырдың стипендиясы беріп, сөйтіп екі жақтан стипендия алатын болдым. Сөйтіп барып кірдім дейді. Оқудан шығып қалған соң туған жері Жуалыға келіп, 2 жыл бастауыш мектепте мұғалім болады. Ол кез ел басқару ісіне баулу үшін жергілікті ұлт өкілдерін көтеріп жатқан тұс болса керек. Күндердің күнінде Бауыржанның да мансабы жоғарылап, аудандық атқару комитетінің жауапты секретары қызметін 3 жыл атқарады. Сол кезде аудандық атқару комитетінің төрағасы Дүйсенғали Бурабаевты Баукең былай еске алады. Менің орысша сауатты болуыма, іс қағаздарын дұрыс жазуыма сол кісі көмектесті. Жалғыз іс қағаз емес, менің газет кітап оқып өсуіме де сол кісі жетекшілік жасады. Бауыржан Момышұлы. Ордабаев дейтін ағамыз бар еді дейді. Сол түлік бастас деген Забраянов. Сол кезде сіз қолдай қайдан шықсың? Осындай жағдайын қалай? Жағдайым. Ақшың бар ма? Бар. Үйге отырдық, тамақ ішіп отырмыз. Мен аласып сартылдатып жатым. Ей, алдарына қарсыш бала. Оналар қалай ішіп отыр? Қасықты қалай ұстап отыр? Белкені. Үйрен деп айт деді. Қарап отырып солдырға ұқсап, мен де солдырға мен де осылай едім. Сен неден шыққаннан кейін мына киіммен жүруге болмайды енді саған, киім алу керек деді. Сөйтіп таза киіндіріп, ана киімнің бәрін бір орамалға алып орап, бұны тастама, киімшісі деген болады. Соған барып тазалатты, ауылға жібер, ауылға керек болды. Соны ауылға жібердім кейін. Олар қорқып қапты ауылда бірақ киімін киген қалай. Өліп қойған адамның киімін жібереді ғой. Сонан телеграмма беріп сөйлесіп, оны түсіністі дейді. Мен қазақтардың арасынан Бауыржанмен салыстыруға келетін жан таппай жүрмін. Бәлкім таппайтын да шығармын. Дмитрий Снегин, жауынгер жазушы. Баукең 1936 жылы жаңа құрылып жатқан бөлімге взвод командирлігіне шақырылды. Сөйтіп Бауыржан Момыш қарттың ақ жүрек болып жолдасың, адалдық сені қолдасын, жақсылық үшін тіресең, жаныңды арын қорғасын. Арынды болсын шабысың, алымды болсын табысың, найзадай болсын намысың, ер жігітке бәрісін. Қиындық көрсең мұқалма, ауырлық көрсең жұқарма. Қамқоршы бол кішіге, үлкенді үлгі тұт алға деген ақ батасын алып, әскери соқпаққа бір жола кіріп кетті. Сол кезге қазіргі заң бойынша да асыраушысы жоқ қарттың баласы ретінде әскерге алмауы керек. Ал Баукең өзі барған. Өзі барғанда былай болған. Анау комиссияға түсірген ғой балаларды. Сонда бір бала өзінің ауылының баласы бірге ойнаған, бірге өскен. Сол
көзім жақсы көрмейді деп ана әр нелер сандарды оқу десе қате оқып өтірік. Содан ана командир ашуланады, мынау қандай бұл ертең қандай солдат болады? Қазірдің өзінде түкі неміз талабымызды орындамай тұр деп. Сосын Баукең намыстанып мені жазыңыз оның орнына дейді. Сонымен әскерге кеткен. Взвод командирлігіне шақырылғаннан бастап 1940 жылға дейін қиыр шығыста қызмет еткен ол, аға лейтенант шеніне дейін көтеріліп, полк штабы бастығының бірінші көмекшісі болып тағайындалды және Киев әскери округының қарамағына жіберіледі. Артынша Алматыға қайтып, 1941 жылдың қаңтарынан бастап Ұлы Отан соғысы басталғанға дейін республика әскери комиссариатында аға нұсқаушы болады. Соғыс басталғаннан кейін елімізде жасақталған 316 атқыштар дивизиясына батальон командирі болып алынады. Бауыржанның одан кейінгі уақыттағы ерен ерлігі мен қолбасшылық дара сипаты жұртшылыққа Александр Бектің арпалыс шығармасынан өзінің «Москва үшін шайқас» атты кітабынан жақсы таныс. Баукеңнің ерлігі ерекше ерлік болды. Неге дегенде Германияның несі қарулы күші Москваға келе жатты. Сонда не жасап отырды. Сонда Балакаламский шосседе 6 дивизия тұру керек. Панфиловтың дивизиясы тұру керек, Сибирьге 5 дивизия келу керек. Олар жетімей қалды. Аналар кеп қалды. Не істейді? Панфилов дивизиясы тұрды, өлді, қырылды, бірақ жауды жібермей қойды. Сол кезде Баукеңнің маневрлері, нелері жүзеге асты. Енді соғыста ол өзінің кітаптарында да Александр Бектің, Әзілхан Нұршайықовтың кітаптарында да оны жазды. Синшинке деген адъютантымыз екеміз алғы шепке кетіп бара жатыр едік. Бір шок қайың тоғайдың ішінде ет бетінен немістің солдаты өліп жатыр екен дейді. Қарасам мұрты жаңа темдеп келе жатқан жап жас жігіт екен дейді. Соны екеулеп көр қазып, ана жердің асты тоң біраз әурелендік, сол жерлеп кеттік. Біздің халқымыздың мейірімділігі, мына жауы болса да құрметтей білетіндігі көрінгендей болды. Қайратыңа әдісіңді жолдас ет, әдісіңе ақылыңды жолдас ет. Бауыржан атамыз 1941 жылы Мәскеу түбіндегі шайқаста көзсіз ерлігі мен тапқырлығының арқасында генерал Панфиловтың көзіне түседі. Волоколамск тас жолындағы шайқастан кейін Панфилов Момышұлының батальонын тың күш ретінде жанында ұстап, ең қиын жағдайларға пайдаланған. Тар жерде жол таба білетін көрегендігі мен Бауыржан соғыс өнерінің мықты стратегіне айналған. Бүгінде әскери жарғыға енген ошақты және икемді қорғаныс тактикасы батыр бабамыздың тікелей тәжірибесінен алынған. Бүгінде спираль дейтін әдіс бар. Спиральды былай сығып қоясың да көе беріп жүргенде атып жібереді ғой. Сол әдісті бірінші ендірген Баукең болатын соғыста. Себебі соғыса жұрттың бәрі барады, қолбасшылар, басқалар тікелей бетпегеп соғысып, көріп, бірін-бірін өлтіріп, шырылдатып жатқан психологияны сыртта тұрғандар біле бермейді. Баукең соның бәрін басты аяғынан қозғатты. Сондықтан өзінің бұрынғы даярлығы бар. Өнеген батыр кісі, халқын керемет сүйген. Сол Баукеңнің ерлігі басталғанда қазақтардың ұлттық сезімі өсті. Атышулы осы 1940 жылы ең бірінші болып қолданған бұл тактиканың аты спираль Бауыржана деп аталады. Бұл тактиканың негізгі маңызы жауды алға беріп, сәл шегініп, қайтан қарама-қарсы ұрыс соғыс қылып, жауды қатты әсіретіп, жаудың жаңағы күшін жоятын тактиканың бірі болған. Бұл тактиканың негізі Панфилов командир, сол дивизияның командирі генерал Панфиловтың өзі зерттеуінде болған тактика болған. Бірақ ең бірінші болып бұны қолданған Бауыржан атамыз болған. Бауыржан Момышұлы
Ұлы Отан соғысы барысында 207 рет ұрысқа қатысып, 5 рет өлімнің құрсауында қалған, 2 рет өлімші болып жараланған. Бірақ өліммен бетпе-бет келген сәттердің барлығында да негізгі жауынгерлік құрамы мен қоршаудан аман-есен шығып, өз дивизиясына қосылып отырған. 41-ші жылдың 7-10 қазанында келген екен. Москва-тан. Келді, келгеннен кейін бірден жаңағы алғашқы ұрыстар басталды. Міне сол кезден бастап жаңағы ондай үлкен ұрыс жаңағы қимылдарынан тәжірибеден өтпеген Бауыржан Момышұлы батальонымен 5 рет қоршауда қалған екен Москва түбінде. Ол 5 рет қоршауда қалған адам қандай жаңағы білгірлікпен, батылдықпен жаңағы соны басқара білді. Ол алғы шепке ұмтылып өз адамдарын өлтіріп алудан қашты да, қоршауда қалса әрі қарай жаудың тылына сүңгіп кетуге тырысты. Сөйтіп орағытып жүріп, басқа жағынан келіп, жаңа қайтадан жаудың шебін бұзып өтіп, өзімен бірге қоршауда қалып, жаңағы анау тіптен 41-ші жылдың жазында қоршауда қалып, майдан шебіне жете алмай келе жатқан совет әскерлерін қосып 690 адамды алып шыққан екен. Бауыржан атамыздың бір тағы да өзінің ерекшелігі, өз қарамағындағы батальонды 20 топқа, 15 топқа бөліп, жауға жан жақты қып соққы берген. Сол кезде жан жақты соққы бергенде оның пайдасы жаңағы жаудың көп жауынгерлері жаңағы төтеп бере алмаған, сосын мынау Бауыржан атамыздың жаңағы енді қызыл әскері, сол кезде қызыл әскері көп адам болып көрінген жаңағы жан жақтан соққы бергеннен кейін. 9-шы гвардиялық дивизияға командир тағайындау керек. Командирлікке Чистяков, ол бұрыннан қабілетін Бауыржанның біледі, қайсарлығын біледі, өзі білімін толықтырып келгенін біледі, барлық сатыдан өткенін біледі. Бауыржан Момышұлын дивизия командирлігін ұсынады. Ал оны бекіту үшін әскери кеңес бекітеді екен. Алып келеді, мен дейді күтіп отырмын дейді, Чистяков ішке кірген. Біраздан кейін кіріңіз деп айтты, кірсем жаңағы маршал Жуков бар, басқа да үлкен жаңағы лауазымды адамдар тұр екен. Полковник мына картаға қарап, осындағы әскери жағдайды баяндап беріңіз. Бауыржанның білімін тексермекші болған ғой. Сонда Бауыржан картаға қарадында мен дейді, мына жерде мына мысалы дивизияның тұрғаны дұрыс емес. Бұдан ешқандай пайда келмейді, ол қайта жеңіліп қалуы мүмкін. Сондықтан оны басқа жерде басқаша былай пайдалану керек. Немесе жаңа мына тұрған бөлімдердің мына жерде жаңағы тұра беруі дұрыс емес, оны мына жаққа ауыстыру керек деген сияқты. Жиналысқа әскери кеңеске қатысып отырған үлкен армия қолбасшыларының жасап әкелген әскери операциясының картасына қарап, ол жаңағы солардың кемшіліктерін айтып өздерін біраз тұқыртады. Баукеңнің қай суретіне қарасаң да оның жанарының оттай өткір, үлкен екендігін байқайсың. Бет әлпеті сысты, маңдайы кең, шашы тікірейген, қайратты. Суретіне қарасаң, қос иығын қомдап, ұшуға дайын отырған қыран бүркітті көз алдыңа елестетеді. Қатулы сәтінде оған қарсы сөз айту түгілі, тіпті жүзіне қарау мүмкін емес. Енді Баукеңнің мінезі анау жақсы көрінейін, бір атақ алайын деген ой жоқ. Көңілінде не бар, соны айтады. Және жасанды емес. Орнымен айтады тағы. Өте ойшыл кісі ғой енді бұл кісі, ойшыл. Енді Баукең менің ойымша өзін барлық уақытта еркін сезінген адам. Тәуелсіз адам, ешкімге. Байлыққа да бас имеген, атаққа да, мансапқа да бас имеген. Анау үлкен қызметтегі адамдар бар ғой, басқалар жағынып кетеді. Оларға ешқандай кәдімгі өзіммен қатар адам секілді сөйлеседі. Одан соң ешкім намысына тимейді, арына тимейді. Баукеңнің генерал немесе маршал болуына ең күшті екі деталь жетпей қалды. Жағыну мен табыну деген. Әзілхан Нұршайықов, жазушы. Бауыржан Момышұлының әскери даналығын, адами парасатын генерал Панфилов, полковник Серебряков, генерал Чистяков, армия генералы Рокоссовский, сондай-ақ Баграмян, Жуков,
Васильев сияқты маршалдар жоғары бағалаған. Баукеңді бірінші рет генерал Панфилов, екінші рет полковник Серебряков кеңес одағының батыры атағына ұсынған. Алайда екі ретінде де батыр атағы берілмеген. Бұл атақ Баукең дүниеден өткен соң 8 жылдан кейін берілді. Сол күні Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Баукең жұлдыз алған күн қазақтың жұлдызы жанған күн деп айтқан еді. Бауыржан Момышұлына батыр атағын бергізбеген ісінен әлденеше рет арыз жазған. Ол полковник Логвиненко Петр Васильевич деген кісі. Мінезі тік, бір беткей, өжет, батыл, қайсар. Бауыржан Момышұлы сияқты тұлға әрине Логвиненколарға кейде ұнамайды. Вот оның қатал жаңағы әскери тәртіпті орындауы, сонымен бірге жаңағы жанашырлығы жауынгерлерге, әсіресе орыс тілін білмейтін қазақ басқұлттың өкілдеріне жаңа түсіністікпен қарауы, осылардың барлығы ол кейбір адамдарға түсінбейтін жаңағы қарсылық тудырды. Сондықтан Бауыржан Момышұлына жаңағыдай үлгі арыз жазып, сол белгітпей жүрген осы Петр Логвиненко. Бұны маған Ақай Нүсіпбековтің өзі тікелей көрсетіп айтқан. Генерал Панфиловтың өзі тірі кезінде Бауыржанды Ленин орденіне ұсыныпты 41 жылы қараша айының басында. Бірақ әртүрлі себептермен берілмей қалған. Кейін жаңағы 18 қарашада генерал Панфиловтың өзі қаза болып кетті. Полковник Серебряков деген ол Бауыржанды жаңағы біледі. Бауыржанды жаңағы қоршауда қалған кездердегі іс-қимылдарын, ержүрек, жаңағы батылдығын бәрін біледі. Ол 42 жылы жазда шілдеде Бауыржан Момышұлын кеңес одағының батыр атағына ұсынады. Бірақ әртүрлі белгісіз себептермен ол да берілмей қалады. Бауыржан Момышұлын өзгелерден даралап тұрған айрықша қасиеті оның қалам мен қаруды қатар ұстауы. Қай кезде де ұлт мүддесін қаймықпай қорғауы. Мәселен, 1943 жылы ажалмен арпалысып жүргеніне қарамастан, ол Қазақстан басшыларына майданнан хат жазып, онда қазақ тілінің мүшкіл жағдайын баяндап, туған тілімізді тұғырлы етуге қатысты нақты ұсыныстар жасайды. Москва жазушылар одағында болғанда сөз сөйлейді. Оны Мұхамеджан Әбдіхалықовтың айтуы бойынша айтайын. Сіздер жазушы емессіздер деп сөйлейді. Соғыс туралы өтірік жазасыздар. Алғы шепте бірде біріңіз болған жоқсыздар. Лев Николаевич Толстой секілді қырғын соғыстың ішінде бола алмадыңдар. Қалай соғыстың шындығын жазасыңдар деп сөйледі дейді. Сонда Мұхамеджан Әбдіхалықов айтады, бүйтіп ешкім сөйлей алмайды дейді. Ана Фадеев, Пастернак, ең ірі жазушылар Константин Семенов дегендер, солардың өзін сынады, ешқайсы жауап бере алмады дейді. Мен сонда қуанғаннан көзіме жас келді дейді. Найзадан қол босаса қалам алдым, толғанып оқиғаны көп ойландым. Сыздаған ушиқандай көп қатамды жалтақтамай именбей ашық жаздым. Ажал тұраңдып арбап мүлді жақын, атадым шала шарпа ерлер атын. Ат жалында істелген адал еңбек, ақ ниетпен ұсындым саған халқым. Төсілген жазушы емес менің затым, көркімді жұмыр емес жазған хатым. Сергек ой ер сергі дейді қазақ, салмақтап ел танысын ерлер атын. Бауыржан Момышұлы. Соғыстан кейін 1950-55 жылдар аралығында Совет армиясы әскери академиясында сабақ береді. 1956 жылы полковник атағы мен отставкаға шыққан соң елге оралады. Елде біраз уақыт жұмыс табылмай. Өмірбек Жолдасбеков Қазақ ұлттық университетінің әскери кафедрасына жұмысқа алмақ болады. Алайда оның реті келмейді. Баукең 51 жылы ма, 52 жылы ма, мені бітірді академияны, Аднаразов академия. Бүкіл Совет одағынан 200 адам алынған оңшай полковниктер мен мықтылары. Соның ішінде жалғыз азет Баукең болған. Және отлично оқыған барлық жағынан. Сол аналардың бәрі генерал болды да, Баукең генералдық бермеді. Екінші рет қайтадан шақырғанда, біраз уақыттан кейін айтады, сізді Новосибир әскери округіне бригада командирінің орынбасары етіп
жібердік дейді. Міне осылай оқысы жаңа генерал тағына алатындай қызметке жетпей қалды. Ол да енді өзінің жаңағы талап келшілдігі, өзінің жаңағы қалай деуге болады енді намысындарын бермеген сол мінезділігінен. Батыр енді толықтай шығармашылықпен айналысады. Ол қазақ және орыс тілдерінде бірдей жазып, өз өміріндегі көрген білгендерін шығармаларына арқау етті. Оның қаламынан туған өмір шындығының негізіндегі тамаша романы мен әңгіме повестері қалың оқырманның іздеп оқитын шығармаларына айналады. Олар бірнеше қайтара басылып шығарылды. Бауыржан ақын да еді. Соғыс уақытында серігім жазушыға, Қалыбек аға, біреулерге, Омарбекке, жардың мұңы, ана тілін ардақта, досыма, толғау атты өлеңдер жазған. Мен профессионал жазушы емеспін. Мен әскери мемуар жазушы ғана кісімін. Ал біздің қазақта бұрын әскери мемуарлық әдебиет атымен болған емес. Қазақта мен осының негізін салушымын десем, асылық та, артық айтқандық та болмас деп ойлаймын. Бұл жөнінде орыс әдебиетіне де қосқаным бар деуіме болады. Бауыржан Момышұлы. Майдандағы ерліктері ауыздан ауызға аңыз болып таралған Бауыржан, соғыстан кейінгі кезеңде де ел жұртты айбынымен ықтырған, ерекше даңқты тұлға болған. Арпалысты жазар алдында тек қана шындықты көрсетуді талап етіп, өтірік қоссаң алдымен оң қолыңды, содан кейін сол қолыңды шабам деп Александр Бектің зәре құтын қашырған. Баукенің алдына баруға бейбіт заманда екінің бірінің жүрегі дауаламайтын. Бірақ Батырмен 23 жыл бірге жүрген Мекемтас Мырзахметовтің айтуынша, Баукен қатал мінезін кім көрінгенге көрсете бермеген. Ол кісі жаңағы бір қарағанда дөзі мен екі шүрет жаңағы тікелей болдым. Соғысын қатысқан кезде институтқа келгенде, академия келгенде. Мінезі жаңағы қатал сияқты ол көрінеді ғой. Жас қанатымыз былай қарағанда. Ал сөйлесе келе әрине кімсің жаңағы балам деген кезде жаңағы әрине жүрегім жылып сала келеді. Ана командирлердің бәрі Баукенді жақсы көрген. Өйткені барлық тапсырманы орындаған. Өзі тәртіптің құлы болуды өзінен бастаған деп ойлауға болады. Өзі айтатыны бар ғой, тәртіпке бағынған адам құл болмайды деген. Жұбайы екіқабат Бақытжанның анасы. Сол анау дайындық жұмысын жүргізіп жатқан кабинетіне кіріп келеді. Соған Баукен ашуланады. Сен неге маған ескертпей келдің? Кім сені жіберді? Ана есік алдындағы күзетші қалай жіберіп тұр? Сен үйімде менің жарымсың. Ал қызметте елмен бірдейсің. Шық деп шығарып жүреді. Сөйтіп ана күзетшіні 3 күн Гаутбаққа жатқызады. Сондай қатал қойын тәртібі. Момын құл атам әкемізді бала кезінде молдаға апарып, ескіше сауат аштырыпты. Әкеміздің күнделіктерінің төте жазуда келетіні сондықтан. Құранды да бір шама білетін. Көзі тірі кезінде маған мұсылманшылықтың не екенін талай рет тәптіштеп түсіндірді. Бақытжан Момышұлы. 2000 жылы ғасыр адамы атағы берілген жауынгер жазушы, қаһарман қолбасшы бірегей батырға арнап жазылған еңбектер өте көп. Ал зерттеулер мен диссертациялардың саны тіптен толассыз. Еліміздің барлық өңірлерінде Бауыржан Момышұлы атындағы көшелер, мектептер, саябақтар бар. Ал Алматы қаласында арнайы әскери мектеп-интернат болашақ қолбасшыларды даярлайды. Ер есімі мәңгілік, ел есінде.